Мы с вами в прекрасном Нью-Йорке. Первый день весны. Төрт мезгілі бар Нью-Йорк қаласындағы ағаштардың жапырағына қарасаң, жаз деп айтасың. Тренердің артындағы адамның астында батут жоқ болса да, батутты елестетіп әртістігін ақтаруда. Эйприлдің үстіндегі киімдер шешілмей ағақтарла береді. Портта жүргенде сұр футболкада, сұхбат алып тұрғанда қызғылт түске боялып, секунд өте бере сұр футболка үстіне қайтадан оралады. Бірақ Жемпри енді қара емес, күрең түсті. Қатырады, дәл көрермендердің назарында жүрген персонаждың киімін сонша бояған несі? Бас кейіпкер көшеде келе жатып, байқаусызда таспақалар мен бұзақылардың қырқысып жатқан жеріне кезігіп қалады. Мұндайды көргенде полиция шақырған дұрыс па? Әлде студияға хабарласып, оператор шақырып, репортаж жасаған дұрыс па? Бірақ бұл қасықпасы екіншісін таңдайды. Шлангыдан жауған жаңбыр кадр арасында біресе құйып тұрады, біресе өшіп қалады. Эйприл нөсер жаңбырдан шығып, үйге шаштарын жол жөнекей фенмен кептіріп кепті. Эйприлдің шашы кадр сайын ашық түспен қанық түске боялып қан ішеді. Журналист өзінің көрген мутант таспақаларын дәлелдеу үшін шимай штрих фотоны әкеліп көрсете салу керек. Сонда барлығы сенеді. Мына байластың түрін қара. Екі қолдың арасынан екі піл сиіп кетеді ғой, тұрған кезде ақ түсіп қалады ғой. Қасындағылар маскамен жүр. Ал нағыз атасының басына маскасы жүре, камералар тұрған жерде танып қоятын болды ғой. Міндетті түрде 2020 жыл болу керек пе? Тұтқынға түскен есуас адам не істейді? Көз алдында жатып репортаж жасайды. Осыдан кейін Эйприлді сау деп айтуға бола ма? Фут кланының жасақтары ат салмай, қолдарынан тек стенаға жапсып ұйықтауғана келеді екен. Мына аңғара тіпті өздерін тез арада байлап үлгереді екен. Сатының басы ортасынан кесілген, келесі кадрда иіліп барып ғимаратқа тақалған. Дәлел қалдырмас үшін телефонын сындырып тастаудың орнына хайп сүйетін таспақалар сол телефонды Эйприлдің қолына беріп кетеді. Ал Эйприл сосын не істейді? Солардың артынан суретке түсіреді. Оо, киноларда толғанай ешқашан тумайды. Нью-Йоркта кез келген ғимараттан секірсең, астыңнан ашық тұрған люк күтіп алады. Онсыз енді болмайды. Анимациялық персонаждардың ішіне де жел беруді ұмытпаймыз. Во время пожара в лаборатории погиб ученый. Қой, біреу ғана ма? Сақыш жаң әсірелеп жатыр еді ғой. Эйприл видеоны 1999 жылы 2001 жылғы кассетамен түсіреді. Биологтардан сәлем. Мына қызыл құлақты таспаға суда мекендейді. Ал мыналар құрлықта өмір сүреді. Оның үстінен суреттегі таспаға мүлдем ұқсамайды ғой. Жібересің әңгімені, Эйприл. Гуглила все предотвращенные за три месяца преступления и... Туй, мынау да бір. Әй, телефонда суретіңді көрсетсей, немене әңгімен майдалап мыжып тұрсың? Ты хочешь сказать, что есть четыре двухметровых говорящих черепахи, которые бегают по Нью-Йорку, и их кроме тебя никто не видел? Фотоңды көрсетсей, тормоз! Ал енді суретті көрсетпекші боп қалдың, Экранда күндізгі 1:28, ал далада вампирлер жүретін уақыт. Донателло Эйприлді бір көшенің қиылысына шақырады. Бірақ Эйприл кіршаға шығу керек екенін қайдан білді? Сосын дәл осы ғимаратқа шығу керек екенін кім айтты? Бет шүберекпен жабудың мәнісі неде, егер барлығы көрініп тұратын болса? Эйприл канализацияда сұр футболкада, ал кіршада тұрғанда қара еді ғой? Твой отец узнал правду о человеке, на которого работал. Его последним желанием было помешать планам Шредера. О, қойшты, көрермендерге Сакстың қаншалықты зұлым екенін түсіндіріп беру үшін Сплинтер жай ғана ақмақ Криса кезінде айтылған нәрсенің бәрін түсініп алғаны қызық екен. Оның үстінен Крисаның қасына келіп сол әңгімелерді айтып тұрмаған шығар. Эйприлдің әкесі лабораторияны өртеп жатқанда түннің жарымында қызы бұл жерде не істеп жүрді? Әкесінің лабораторияны қашан өртейтінін бір бұрышта күтіп тұрды ма? Эйприл өз мақұлықтарын сүйгені соншалық, өрттен құтқарған соң аппараты да канализацияға боқ сідіктермен жүздіріп жібереді. Сплинтер таспақалармен бірге өзгеріп, қалай олардан гөрі ақылды болып кетті? Мутаген бұларға бірдей әсер ету керек қой? Пеннивайз көмектесті ма? Охренеть! Әй, кете бер, сені әлі шақырған жоқпын. Елдер унитазға не ағызбайды десеш. Әйтпесе мына сюжеттік әліппе бұл жерде не істеп жүр? Жекпе-жектің шебері болу үшін кітаптағы суреттерге қарай салсаң жеткілікті. Сенен Джеки Чан дайын. Бұның комикстарды көрмегені дұрыс бопты. Суперменге айналып криптонға ұшып көтермеді, кім біледі? Қолдарына катана мен нунчактар керек болса, олар да ауадан пайда бола салады. Ал тоқ көзіме мониторларды қайдан алып, бүкіл сулпакты донаны ма? Әдеттегідей бомбаға киноның ортасында жарылып кетпес үшін, оның таймері дыбысымен болады. Транквилизаторлар түйек таспақаларды ұйықтатуға арналған. Ал Крисамен кішкене төбелесе тұрамыз. Солай қызық қой. Шредер. Мына трансформердің ішінде Шредер отырған қайдан білдің? Бұл костюмді бүгін киген сияқты еді ғой. Сакс Шредердің костюмін ракета пулеметпен емес, Росомаха сияқты жыртысатын пышақтармен безендіргені қандай жақсы болды. Әйтпесе бәлеге қып екеуінің төбелестерін көре алмай қалсақ та құрсын. Өлтіріп тастаудың орнына лақтырып жіберу заңдылығын бұл кинода ешкім тоқтатпайды. Бағана таспақалар контейнермен баскетбол ойнаған, соңында башняны көтеру. Ал қазір тор қоршауды көтеруге көпшіктері үзіліп тұр. Шокерді қолдан тұрған ақымақтар неге жалаң жеріне тигізбейді? Где четвертый? Он мертв. Білмей жатып айтпасай, міне тірі жатыр ғой. Жарғандарың осы ма? Керектісің Эйприлдің бір талшы ашып түспеген ғой. Зұлымдар келгенде күн ашығы енді таспақалардың ұсталғанын көріп аспан кенеттен жылап жібереді. Шредер да бұны өлтіріп тастамай жай ғана пресс алып лақтырып кетіп қалғанына таң қаламшы. Рафаэльдің еріндегі жырық сонымен оң жағында болды ма, әлде сол жағында ма? Достарын дәл қазір құтқару керек болған жағдайда қабылдағыш еш кешікпей қосыла қалады. Оу, Нил.
Қой, мына жер өтірік болып кетті. Үйткені атам замандағы үнсандық пен соткаға звандаса, оның Эйприл екенін қалай біліп қойға болады? А? Нью-Йорктың жауына ізін қалдырмай 10 минутта кеуіп кетеді екен. Ауыр салмақты Рафаэл қалай тып-тыныш фургонға кіріп кеткен? Вернның құйрығы қайда қарап отыр? Әдеттегідей зұлым өзінің пландарын айтып қанышы. Караидің бетіндегі шырам сол күні-ақ жазылып кетеді. Біреуге уды тексеру үшін маска мен баллонды алып жүргендер қандай жақсы болды. Еще Уолудың күштілігі соншалық қас қағым сәтте бет ауыз қан түтек кетеді. Үш таспақадан төрт шылаңғы шығып тұр. Лабовойды атып тесіп тастап еді, сәлден кейін қалпына келе салды. Кузов қағаздан жасалыпты. Бұлардың тасы ғана оқ өткізбей деген десем, бүкіл денесі де неподарық екен. Раф екі қылышты арқасына айқастырып, тақтайды беліне іліп алып, фургонның қасында тұрғанда жоғалтып, қайтадан тауып алады. Болды, Шредер Рафты жеңді. Енді Эйприл мен Вернді өлтіріп, қалған таспақалардың қандарын сорып, банкеге құйып алады. А? Әй, қайда? Бергел. Әй, Бергел деймін. Сен есің дұрыс па? Тірлігіңді бітіріп кетпейсің бе? Көп қан жоғалтып, бас айналып құлаудың орнына, таспақалар адреналин салып алып, сергектік таныта бастайды. Кинода машинаның кілті әрдайым күннен қорғайтын бәленің үстінен табылады. Жаудан қашқанға неше түрлі жеңіл машиналардың біреуін айдап қашамыз ба? Жоқ, одан да фурамен біраз көрермендердің жүйкесін қытықтаймыз. Барлық арттан қуып келе жатқанда мына джип алдарынан қалай шықты? Майовка жасап жүрмеді? Гранатомет кузовты тесе алмады ма? Грузовиктің артында төрт дөңгелегі, қазір не үшін екені белгісіз екеу. Ойқы-шойқы жолдармен жүрсе де ішіндегі заттар тып-тыныш тұрады. Компьютерлік графика еш салмақсыз, еш шынайылықсыз. 23 секунды нас ждет впереди обрыв. Әдеттегідей айтылған уақыт өте ұзақ болып кетеді. Канализация деген аквапарк секілді суы тап-таза болады екен. Ал сырғанасаң барар жеріңе тікұшақтан бұрын жетіп аласың. Я уже отключил охранную систему. Хош, сумен ағып келе жатып па? Таспақалар ауыр, бірақ үйді ұстап тұрған балкаларды сындырып жіберетіндей емес шығар енді. Жайдан жай аспанда аунамаса төбелес қызық болмайды. Бұларды жерге лақтырып жіберуге бола ма? Жоқ, кино хэппи-эндсіз бітіп кетсе тағы. Одан да артыммен қарап тұрып, тірлігімді тындыра берген дұрыс қой. Егер оң кейіпкерге оқ тисе, ол міндетті түрде тек иықты жарақаттай. Перне тақтаны мынадай саусақпен ыңғайлы басады дегенге сене қоймаспын. Әдеттегідей бомбалар 1-2 секунд қалған кезде ғана тоқтайды. Эйприлдің әлін білмей әлектік танытып шыңғырғаны қызық болды. Сонда не, Шредер шабуылдағанда шапалақпен тәртіп өлтіремін деп ойлады ма? Башына құлап бара жатқанда астынан дымға қатысы жоқ бензобактар жарыла бастады. Шредер Эйприлдің қолындағы мутагенді тартып алып, өзін итеріп жібермей, сонымен бірге қызық көріп, қол ұстасып секіре салды. Бағана құлап кеткен Эйприл ауада қатып тұрып қалды ма, білмеймін. Әйтеуір мыналарға қолын созып үлгереді. Бағанадан бері Шредер ниндзялар жеңе алмап еді, енді кеп қыздың аяғы чемпион болып шықты. Қыз үш саты төмен тұрса да Шредерге аяғы қалай жетті? Леоның арқасынан екі қылыш байқаймыз. Бағана Шредерге лақтырып еді ғой. Бумеранг па не? Үлкен биіктіктен құласа таспаға тұрмақ қызды аман қалады екен. Ура! Мутаген введен в кровеносную систему. Қандай мутаген? Ол Шредермен бірге құлаған кезде сынып жерге ағып кеткен сияқты еді ғой. Самый старый фургон взорвался. Өтірік айтпашы, міне тұр ғой. Веронға бастығы сыйға тартқан машинаның артқы орындығы жоқ болып шықты. Сосын ол жолдың қақ ортасында жарылған сияқты еді, қазір шетке жылжып кетті. Ниндзя таспақалар құпияда болудың орнына бықсып тұрып көшеде жүр. Кавабанга.